израильде ауыз судың сапа жоғары өйткені елде су қоры тіпті тапшы десе де болады сырт көз зиян шектіре деген қауіп те де бар билік су қоймаларын үнемі назарда ұстап жиі тексеріп тұрады израиль су сапасы жағынан әлемдегі ең үздік 20 елдің қатарында осы салаға жауапты денсаулық сақтау министрлігі соңғы үш жылда 6000-ға жуық сараптама жүргізіп халық тұтынатын тіршілік нәрі дерлік жоғары стандартқа сәйкес екенін растады бұл елде суды алаңдамай ішуге болады денсаулыққа түк зияны жоқ тек өлі теңізбен бен шепажайында шипажайында бұған шектеу бар ондағы су тұшыту құрылғыларынан түседі бұл туралы туристерге арнайы ескертеді жалпы елдегі судың сапасын күнде тексереді мұндағы тіршілік нәрінің басым бөлігі солтүстіктегі кинеред көлінен келеді ал оның жеткізілу жолдары мұқият бақыланады өйткені көйлер құбырларда ланкестік әрекет үшін пайдалануы мүмкін минут сайын сапасын қадағалап отырамыз су құбырларының бойына орнатылған жүздеген датчик бірыңғай бақылау жесіне қосылған егер біреуі стандартқа сәйкестігін көрсетсе жүйе су жеткізуді бірден доғарып себебін анықтауға кіріседі бұл саладағы барлық зерттеулер тексеру ісін жеңілдетіп нәтижесін нақты айқындауға бағытталған мұнымен әдетте жекеменшік компаниялар айналысады мемлекет бұған уақытын жұмсамай дайын технологияны сатып алады качество воды проверяется в общем то относительно просто су сапасын тексергенде адамдар мен жануарларда белгілі бір ауруларды тудыратын патогендерді іздейміз қазір израиль металл құбырларын пластикке ауыстырып жатыр бұл су сапасын одан да арттырады Қалпы үкімет әр он жыл сайын стандарттарды қайта қарастырып оны жетілдіріп отырады осы саладағы соңғы жаңалықтардың бірі суаруға пайдаланылатын тіршілік нәрінің өзі таза ауыз судың сапасымен бірдей аслан қаженов сергей ауслендер хабар 24 израиль